Дұрыс жауап берсеңіздер 20 000 теңге болады. А, да? Текебер сөзі қырғыз тілінен аударғанда қандай мағына береді? Жаңағыдай шатастырып отқан сияқты ұйқастар бір-біріне. Кетебер, ұры, братан. Қолым деген Мен манадан бері мынау биде спокойно отқанға біліп отқан шығар деп өзбекше емес қой, өзбекше. ұйғыр тілі деп. Ортақ нұсқа? Иә, ұйғыр кет. Айттым, жоқ болады. Жоқ болады деп айттым. Армысыз құрметті көрермен, түркі тілінің бәрін біл, өз тілінде құрметті деп біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Бүгін бізде қонақта Ақтөбеден келген жайдарманшылар Әлихан Ернарұлы және Әлішер Яхияұлы. Қолдарыңызда 10 000 теңге, алдарыңызда 10 ұяшық. Барлық сұраққа дұрыс жауап беруге тілектеспін. Дұрыс жауап берсеңіздер ақшаларыңыз өсіп отырады. Қателессеңіздер ақшаларыңыз азайып отырады және селт ете қаласыздар. Ендеше сәттілік, бастаймыз. Бірінші тест дейтін нені таңдап көрейік, ұяшықты таңдап көрейік. Тест ұяшығын таңдаймыз. 5 1000 теңге мың теңгеден басайық. Тест 1000 теңге. Так, сөзі түрік тіліне аударғанда қандай мағына береді? Анау қандай сөз еді? Бұю деймін. Бұю деген қандай сөз? Дұрыс жауап берсеңіздер ақшаларыңыз 2 есе көбейеді. Аха. Бұю сөзі түрік тілінен аударғанда қандай мағына береді? Түрік тілін тек Денизі көргенде көрдім. Басқа. Так, кет. Уақыт кетіп жатыр, иә? Білмейді уақыт. Так. Бадан басталатын ғой, не болса да. Бүкір, так. Бұйық. Биік деген кеп тұр ғой, иә? А жауабы деп көрейік бірінші. А жауап деп ойлаймыз. Дұрыс жауап берсеңіздер 20 000 теңге болады. А, да? Қателессеңіздер 9 000 теңге қалады және селт ете қаласыздар. Сіздердің нұсқаларыңыз? Биік деген. Дұрыс жауабын көрейік. Биік болшы. Сиқыр дейді? Сиқыр болып кетті ғой, биік деген. Биік пен сиқыр деп қатысы жоқ. Шатастыру үшін әдейі қойған ғой. 9 000 теңге. 50-де көрейікші. 5 1000 теңге. Ақсы сөзі хаккас тілінен аударғанда қандай мағынаны білдіреді? Ақсы. Мен ойлаймын. Ақсы. Ағза деп ойлаймын өзім. Ауыз. Бес па? Жаңағыдай шатастырып отқан сияқты ұйқастар бір-біріне. Ағза деп ойлаймын мен. Жоқ, шатастырып, білмеймін, ағза деп ойлаймын. Ақсы. Хақас тілі дейтін қандай? Тілдің өзі қандай екен білмей тұрмыз. Ағза болсын? Ағза деп жауап. Бір ауыздан. Бір ауыздан ағза болсын. Дұрыс жауабын көрейік. Дайындал. Айттым ғой, шатастырып отыр. Екіншісі дедім. Е-мое. Деген ұрады ғой жосқы. Шамал дематып алайық қолды, брат. Қыпшақты көрейікші. Дәл тап қыпшақ тобы деген ұяшықты. Қанша? 500 теңге беруге бола ма не? Онда неге істеп отыр ғой? 1000 көрейікші. 1000 көрейік. Текебер сөзі қырғыз тілінен аударғанда қандай мағына береді? Мағынада айтпақшы, нұсқа жоқ қой, өзіміз табу керек. Текебер сөзі қырғыз. Кетебер деген. Текебер. Ұқсас қой қырғыз тілдер бізге. Текебер деген бір Теке сұрап тұр ма не? Кетебер. Кетебер. Айтшы. Кетебер, ұры, братан. Ортақ нұсқа? Иә. Дұрыс жауабын көрейік. Білдік қой. Ұратын білдік қой. Тәкаппар. Текебер. Қолым. Бір боқтайды алмайсың екен, ә? Тәкаппар. Дайындалып білу керек негізі. Білмейді екенбіз ғой көп, энергиямен шайнап тұрып бағдарламадан ка. Тоғыры барады. Тыңда тап дегенді көрейік, бос жолы. Өлең тыңдаймыз, ә? Иә. Кеттік өлең тыңдаймыз. 300 теңге тегеміз болған бірақ. Bu sayıda biriniz baxdınız da ahırda gördük pul bizdeydi yani. Deyirəm, bax, hər yerdə var da mərzəmazlar. Gördük, indi kimisi ana seycana qulaqsız o yerində kövrəlib, kimisi, nə bilim, indi dirx olur. Hər bir fikirlə o ana sitəsini qərib yerdə çıxardır. Bir də gördüm, biri oxuduğum yerdə biri gəlir. Ay mama. Üstündə hər yenidən var. Kefir də, gəlir. Dedim, indi gəlir, kesib gedəcək.
Mezun olmuştum muayene. Bu da öyle oku. Bu gitmezdi gördüm ben okuyayım cevap durdu. Düz bölüme durdu. Так, өзбекше емес қой енді өзбекше. Стендап оқып тұр не болса күлдіртіп жатыр. Әзербайжан Жоқ, Әзербайжан емес. Түрік емес па? түрікке ұқсамайды. Онда так. Әзербайжан или түрік тілді білмеймін, мәссаған. Ұйғырлардың тілі емес пе екен? Айта берші. Ұйғыр тілі деп. Ортақ нұсқа? Иә, ұйғыр кетті. Дұрыс жауабын көрейік. Ұйғырлардың тілі, ұйғыр деген тіл бар ма? Қолым. Айтпайсың ба енді Әзербайжан деп. Сөзіңде қалмайсың ба да қанша? Нөлмен қайтамыз ба не? 6000 теңге, әрі қарай кеттік. Көзім жұмып бет тыңдап сен бір. Дәл тап сирек тіл дегенде көрейік. 5. Бәрібір болып 1000 теңге дейікші. 1000 теңге кетті. Бойонбек дейді. Бойонбек. Сөзі Қырым татар тілінен аударғанда қандай мағына білдіреді? Қырым татар тілі. Ондай тілдер бар ма? Мен бірінші рет біліп отырмын, түрік тілдері бар. Татар дегенді білем, Қырым татар. Сөзі Қырым татар тілінен аударғанда қандай? Боянбақ деген. Боянбақ. Боянбақ деп айта берсең бір қазақша сөз шығады. Боянбақ. Дұрыс жауабын көрейік. Проект іздетті. Сөйте салайықшы. Дұрыс жауабын көрейік. Дұрыс жауабын көре салайықшы. Мынау өсіп баратыр ғой барғанша. Галстук. Мынау өсіп баратыр ғой барғанша. 5000 теңге. Біз бәріне ұтыламыз. Көндік бәріне. 50-50 дейтіндер соңғы жағынан ашу керек еді. Түбі бір түркі дегенге. Иә, түбі бір түркі. 5. 500 теңге болсын. Иран мемлекетінің орталығы мекендейтін бұл түрік халқының атауы көне түрік тілінен аударғанда берік, мықты, жеңілмейтін деген мағынаны білдіреді. Көне түрік тіліндегі атауы мынадай, оқи алсаңыздар. Қытай жазбаларында Халаочи деп көрсеткен. Бұл қай халық? Халаочи деген қандай халық? Иран мемлекеті Халаочи деп көрсеткен. Берік, мықты, жеңілмейтін деген мағынаны білдіреді. Иран мемлекетінің орталығын мекендейтін. Қандай мемлекет? Өзің ұра бер, мен тоғырап отыра беремін. Мен берілдім өзі. 50-50 беріліп қоямын. Бол, Әлшер. Иран мемлекетінің қандай түрік тілдері, халықтар бар өзі? Түркі тілі қазақ, осы бәрі өзбек, кім жаңағы. Қолым ауырады өзі сезіп отыр. Дұрыс жауап берсеңіздер, 6000 теңге болады. Қателессеңіздер 4000 теңге қалады және селтете қаласыздар. Нөлмен кетейін тұр. Сен неге қарсын тоқтайды сен. Иран жақта ма? География нормаль едім негізі. Дұрыс жауабын көрейік. Нұсқа айтамыз ба, әлде көре береміз бе? Айтсақ. Айта салшы көреді. Әзербайжан дейікші. Болды ғой? Дұрыс жауабын көрейік. Болып кетсін ғой! Халадждан никак таппаймыз достар. Оңайынан енді көрейік. Я жоқ дегенді көрейік та. Кеттік, я жоқ болса. Сол оңай сияқты. 5. 1000 теңге. 1000 теңге дейікші. Йылтиз сөзі ұйғыр тіліне аударғанда жұлдыз деген мағынаны білдіреді дейді. Я немесе жоқ? Йылтиз. Мағынада алданып қалмаймыз ба? Или мынау әдейі сондай қылып. Ұйғыр тілі. Мен ұйғыр тілінен тек самса дегенді білем. Ұйғырский самсаны білем. Так, я жоқ. Бол, я жоқ. Бүгін айта салшы сен. Мен дайымын. Я болсасыншы. Мақсат. Я. Ортақ нұсқа? Я. Уверенмін. Дұрыс жауабын көрейік. Айттым, жоқ болады. Жоқ болады деп айттым ғой. Сен бәрі біткеннен кейін жоқ. 3000 теңге, әрі қарай кеттік. 3000 теңгем. 3000 теңгемен келгенбіз ғой өзіміз. Дәл тап қарлық тобы. Кеттік. 5. 5000 теңге қалды бізде. 3000 теңге қалды. 500 теңге тегеміз ғой. Афсун сөзі өзбек тілінен аударғанда қандай мағынаны білдіреді? Сіздерде достарда қоңырау шалу мүмкіндігі бар. Тәуіржан деген досымыз бар. Сол жігітке хабарласамыз. Өзбек жігіт қой. Көшіп келген Өзбекстаннан. Сол достымды. Сол жігіт бізді құтқарса жақсы болады. Кеттік, сау батырық. Кеттік. Қолым тартылып отыр. Тез. Алло, ассалаумағалейкум досым, қалайсың?
Уағалейкумассалам. Так, мына жақта съемка болып жатыр, иә? Байқап сөйлейміз ғой. В общем, түркі тілмаш деген бағдарламада отырық. Сенде 30 секунд бар, қазір сұрақ қоямын, Уақыт кетті. Кетті, уақыт кетті. Афсун дейтін сөз өзбек тіліне аударғанда қандай мағынаны білдіреді дейді? Афсун деген. Афсун? Афсун, ағылшынша жазылып тұр мына жақта. Эпсун деп машина айтып кетсін. Бол. Афсун, уақыт кетіп жатыр. Тез. Сиқыр деген сияқты, по-моему. Афсун? Сиқыр? Сиқыр деген сияқты. Сиқырма не? Афсун. Сиқыр ма, андай дуа деген ба, сондай бір мағына сияқты. Сіздердің уақыттарыңыз аяқталды. Әрі қарай өздеріңіз алғашыңыздар болады. Все, рахмет. Болды, все. Сенеміз бе бұған? Сиқыр, дуа екеуінің біреуі болып тұр, иә? Тағы екеуі қалдық бізде. Дуа десек, сиқыр деп шығатын сияқты. Сиқыр десек, дуа деп шығатын сияқты, иә? Сиқыр дегені бесәріп, мына бесәріп. Сиқыр болып кете берсін, да? Иә. Дұрыс жауап берсеңіздер 4000 теңге болады. Қателессеңіздер 2000 теңге қалады және серт ете қаласыздар. Ортақ нұсқа? Сиқыр кеттік. Дұрыс жауабын көрейік. Көрейікші. Қолым деген сезді ғой жаңа ауырғанын ше. Дәл звондаппыз біз, Тәуіржанға. Тәуіржанға маңалық сиқыр сөзін. 4000 теңге әрі қарай кеттік. Қолым. Бірінші рет дәл таптық. Дәл тап оғыз тобы. Дәл тап оғыз тобы дейік, сосын түркі әніне соңына билеп кетеріміз. Оғыз тобы 5. 1000 теңге. Йылдыз сөзі түркмен тіліне аударғанда қандай мағына білдіреді? Йылдыз. Жұлдыз бес пе? Жұлдыз бере саяқ бір да. Жұлдыз боласың. Йылдиз. Түркмен тілінен. Түркмен тілмен аударғанда йылдиз. Кенан йылдиз. Йылдиз. Жұлдыз дегенге келеді негізі. Келіп тұр ғой жұлдыз дегенге. Галстук деп кетпесін. Туфли деп. Йылдиз. Жұлдыз бола берсін, кеттік. Жұлдыз. Дұрыс жауабын көрейік. Точно ұрат осы жолы. Хорош. Мана сезіп жатыр ғой ұрмаса да. Соңғы жағын жақсы өзіміз камбек болады сондай. Реал фанаттарында. Кеттік. 5000 әрі қарай кеттік. Аха. 5000 теңге ба бізде бары? Бары 5000. Түркі әні ғой. Түркі әні. 5. 1000 теңге. 1000 теңге бола берсін. Әнші бала, өлең айтады, әнші бала өз жауап береді. Мен осы жігітке сендім мен. Қазақстанда хит қой мына өлең жалпы. Бізде, иә? Қазақтардікі емес қой бірақ бұл. Иә, қазақтардікі емес қой бірақ. Өзбекстандікі ғой. Өзбек тілдес бауырлар, өзбек қандас бауырларымыздікі ма? Деп ойлайсыздар ма? Ойлайсыздар ма деген айтшы сен. Мен деген ойда болып қалдым. Бірақ өзбекше сөз көп тұрған жоқпын ғой, қазақша аударып айтып тастағанмын. Жоқ, Алматыға шақырыпты дейді. Иә, Өзбекше. Келсем осы жігітке. Дұрыс жауабын көрейік. Ұрып тастады ғой, иә? Қырғызша ма дейді. Қарақалпақша ғой. Мен манадан бері мынау билеп спокойно отқанға біліп отқан шығар деп талқылап отқан жоқпын ғой. Түр бермеу керек қой. Мен білмеймін ғой негізі мына өлеңді ше. Мына өлеңді білемін, мен тойларда қосылып жүрген өлең ғой. Шыраз Нұраддинов және Инабат Жұманиязова Алматы. Қолым ауырып кетті. Қателестік, қарақалпақша өрін екен ғой. Қызық, күшті. Біз негізі түркше, түрк тілдес нелер, біз бауырларымыз сөз білмейді екенбіз негізі. Көп біліп жүру керек екен, оқып жүру керек екен. Сөздер бір-біріне ұқсап кетуі мүмкін, бірақ мағынасы басқаша болуы мүмкін. Соны көрдік бүгін. Көп білмейді екенбіз. Бұл бағдарламадан кейін мен үйге барып бірден тарих пәнін оқимын деп шештім. Сабақ оқып жүру керек екен. Апайлар кезінде дұрыс айтты. Оқыңдар ертең керек болады деп өзгесін. Негізі түбіміз бір, түріміз ұқсас, тіліміз ортақ, түрік халықтарымыз.
Аха. Әлемде түрік халықтарының саны 200 миллионға жетеді. 40 шақты ұлт бар. Сіздер 10 сұрақтың 2-іне дұрыс жауап беріп 4 мың теңге ұттыңыздар. Yes. Өте керемет. 2 бөліп аламыз.